Дядю, а лес от шалаша не загорится? Теперь нет. А мог бы, да? Туристы. Хорошо гуляли. Даже квартальный столб сожгли. Вот тебе и заповедный лес. Ну что, столб придется новый поставить.
Это сделаем. Вы займитесь этим, Егор Савельевич. А мы тут обойдем, пока посмотрим, нет ли где еще такого же безобразия. Не беспокойтесь, гулять. Спасибо, Егор. Учтем твою сообразительность. Чего ж там? Глупо. Ира. Ну что, Маня? Я вас задерживаю. А что такое? Что случилось? Кто вы такой? Я при законе. Как же это вы? Слушай, иди проспись. Что же это вы? Они же... Как же это вы? Послушай, друг, давай Они поговорим, же- а? Это Ну что же ты лебеди. действительно? Я вас всех задерживаю. Ну да? что ты, ну что А ты? может, это такой не лебеди, ты? а гуси? Ну давай выпьем, Я... а? Они же ручные. И снова в Сибирь пришла весна. Величественная Ангара засияла в лучах солнца. Ожила и зашевелилась Матера, деревня и остров под одним названием. И ничего не предвещало беды. О дальнейшей судьбе жителей Матеры читайте в повести Валентина Распутина «Прощание с Матерой». Әулиекөл ауданы Тимофей Шат бөлім беретін орта мектеп.
сегізінші А сынып оқушысы Аслан Аял. Мұхтар Әуезовтың Көксерек Көксерек шығармасы адам мен табиғат арасындағы байланысты көрсететін шығарма. Бұл әңгіме 1929 жылы жарық көрген. Әңгіме драмалық оқиғаларға өте толы. Ата-анасынан ерте айырылған Құрмашты ағасы Ахан қылып бауырына басады. Әңгіменің соңында Құрмаш қайтыс болады. Оны өзі баққан Көксерек өлтіреді. Михаил Львович говорит, что леса учат человека понимать прекрасное, что не украшают землю. Леса смягчают суровый климат. А в странах, где мягкий климат, человек мягче и нежнее. Там люди красивые, гибкие, легко возбудимые. Движения грациозные, речь изящна. У них процветает наука и искусство. Философия их не мрачна. Отношения к женщине полны благородства. Русские леса трещат под топором. Гибнут миллиарды деревьев, и все из-за того, что у ленивого человека не хватает смысла нагнуться и поднять с земли топливо. Не правда ли, сударыня? Нужно быть безрассудным варваром, чтобы разрушать то, чего мы не можем создать. Лесов все меньше, реки сохнут, дичь перевелась, климат испорчен, и земля становится все беднее и безобразнее. Вот ты глядишь на меня с иронией, все, что я говорю, тебе кажется несерьезным, и, быть может, это в самом деле чудачество. Но когда я слышу, как шумит мой молодой лес, посаженный моими руками, я осознаю, что климат немножко и в моей власти. Когда я сажаю березку, и потом вижу, как она зеленеет. Сел я, закрыл глаза вот этак и думаю, те, которые будут жить через 100,
200 лет. Помянут нас добрым словом. Нянька, ведь не помянут. А хорошая сегодня погода. В такую погоду хорошо повеситься. Аса көрнекті ақын Мұқағали Мақатаев халық әдебиетінің мол мұрасы, аңыздарды арқау етіп, жаңғыртып, жырға айналдырған ақындардың бірі. Аққулар ұйықтағанда поэмасына халықтың ұғымындағы қастерлі, киелі болып саналатын аққу қыз туралы аңызды негіз етіп алған. Поэманың бас кейіпкері баласының жазуы үшін барлығына дайын, тіпті ырым, тыйымнан, дәстүрден де аттауға бар ана. Ақын кейіпкерін үлкен таңдаудың алдына әкеліп тірейді. Ақыры хал үстінде жатқан баланы аққумен аластасан, жазылып кетеді деген тәуіптің сөзін үміт еткен бишара ана аққуға оқ атады. Ақын уақытты кері жылжытып, лирикалық шегініс жасау арқылы Жетімкөл аталған бұл көлдің тарихына шолу жасайды. Шығарманың екінші тарауында хал үстіндегі баласын күзеткен ата-ананың жағдайы баяндалады. Табиғаттың сұлулығы, аққудың сұлулығы қанша нәзік болғанымен қатыгез жандардың тас жүрегін, көңілін жібітетін күшке ие. Қаруын кезеніп, оқ атуға оқталып отырған ана көл бетіндегі ғажап көрініске қарап, көңілі босайды. Қалыптасқан дәстүр, халықтың кие тұтқан ұғымдары қашанда қастерлі. Сол тыйымдардан аттаған адам оңбайды деген ұлттық философия поэманы 3-ші бөліміне арқау болған. Осы наным сенімге беріктіктің арқасында ата-бабамыз табиғат ананың құшағындағы тіршілік иелеріне еш зиян келтірмей, үндестікте өмір сүруді қалаған. Мен сіздерді бұл кітапты оқуға кеңес беремін. Экология мәселесі ең өзекті тақырыптардың біріне айналған қазіргі кезеңде әсіресе Қазақстан үшін бұл аса маңызды. Себебі қазіргі замандағы экологиялық тауқыметтер адам қолымен жасалып, бүкіл тіршілікке қауіп төндіріп келеді. Арал теңізі мен Балқаш көлі Семей полигонының қасіретін айта-айта зиялы қауымның аузы шашады. Осы мәселелердің барлығын дерлік әдеби көркем дүниеге айналдыра білген жазушыларымыздың бірі Әбдіжәміл Нұрпейісов. Есімі бүгінде қалың оқырманға кеңінен танылған кемел жазушының әдебиеттегі алғашқы адымы 1920 жылдардан басталды десек, сол тұстағы тұңғыш шығармасының өзі Курляндия атты романы болатын. Курляндиядан кейін шығармашылық сапарын ізін суытпай Нұрпейісов «Қан мен тер» трилогиясын жазды. 3 кітабын 15 жылда жазып бітірген тарихи эпопеяда арал балықшыларының тағдыры мен талайын шыншылдықпен көркем кеселеп шықты. «Қан мен тер» қазір дүниежүзі халықтарының бірнеше тілінде аударылып, Мұхтар Әуезовтің Абай жолынан кейінгі классикалық туындыға айналды. Ұлы теңіздің бүгінде жағасы батпаққа, айдыны үзім-үзім көшіктерге айналып барады. Бұл қалыппен кете берсе, тек Қызылорда облысы ғана емес, бүкіл Қазақстан қала берді, жалпы жер беті алапат-апатқа ұшырайды. Арал проблемасы осындай. Міне осынау ауыр хал жағдай арал жыршысы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің қолына еріксіз қалам алғызады.
Ол теңіз жыршысы өзінің бар шығармашылық өмірін Арал теңізі мен арал балықшыларын жырлауға арнады. Ал үшінші кезек туындысы «Сен» романы бұл автордың ол жоспарынша 2 кітаптан тұратын диалогия болуға тиіс еді. Бірінші кітабы 1983 жылы басылып шықты. Екінші кітабы 1994 жылы Жалын журналында жарияланды. Кейін 1998 жылы Соңғы парыз атауымен қайта өзгертілді. Соңғы парыз ажал аузында жатқан теңіздің азалы жоқтау жыры ретінде өте тартымды оқылады. Бұл романның ең басты сюжеттік арнасы Арал теңізі жойылып барады. Ауа уланған халықтың күнкөрісі қиындап кетті. Арал теңізімен нәр беріп тұла бойына өмір нәрін құйып отырған үлкен өзендер қатарына саналатын Әмудария мен Сырдарияны бөгеп, Ұлан-Ғайғыр даланы гүлдендірмек болған кеңес өкіметінің құйтырқы саясаты еді. Біле білген адамға бұл қасіреттің қасіреті, трагедияның трагедиясы. Нұрпейісовтің қай шығармасын алсаңыз да, оның осы бір алдыңғы кіршіксіз ақ пейілі, тазалығы көз алдына келеді де тұрады. Бірақ тұтас бір теңіздің осылайша күйіп қалған сірә еш кітаптан, еш шығармадан оқып көрген жан жоқ шығар. Және бұл қасірет табиғаттың құрамдас әр мүшесімен, яғни әлемдегі биологиялық тепе-теңдіктің бұзылуына байланысты болып отыр. Ол бүгінде 21 ғасырдың басында өмір сүріп отырған әр адамға арналған азамат үні. Жұлдыздарды жолдарына жайдың көк, мұңыз ба қайғысын олайдың көп. Сен өнердің адамысың, ақынсың, содан болар қуаныштан қайғың көп. Тұлпарлардай заулап өмір ағады, тұманғайып жұлдыз жанар жанады. Сәуле Тышан, ақын, жазушы. Алматы облысы Үйгір ауданы Ақтам ауылында дүниеге келген. Ол Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық және республикалық әдеби байқаулардың жүлдегері. Адам сынағының зардабы адамзат баласын әлі де сынақтан өткізіп келеді. Сәуле Тышанның «Қасірет пен тағдыр» романы Семей өңіріндегі полигон жарылыстарының құрбандарына арналған. Романның басты кейіпкері Аяулым. Роман Аяулымның перзентханаға түскен кезінен басталады. Семей жерінде келін болып келген Аяулымның ішіндегі сәбиінің диагнозы анықталады. Заманай, туған жердің лайланды тұны. Жарылыстан көз ашпаған даламай, қираттықта ата баба мазарын, қасиеттің тарттық енді азабын, қон етіңді ойып берген заманай. Романның жалғасы өте қызықты сәттерге толы. Оқуға кеңес беремін. Ғалымдар радиацияның залалы 300 жылға дейін ұрпақтан ұрпаққа берілетінін дәлелдеген. Бұл ауыр тақырыпқа таңдау жасағанда өзіме үлкен жауапкершілік алғанымды сезіндім. Мұхтар Әуезов атамыздың көксерек повесіне арқау болған табиғат пен адамның арақатынасы. Адамның тұнық табиғатқа қол сұғып, бөрінің баласын еркінен тыс әкеліп, ет қылып өсірмекші болуы. Жүрегі жамандықты білмейтін Құрмаштың қасқырдың бөлтірігіне деген адал да таза махаббаты. Құрмаштың нағашы атасы қасқырдың оның көзін ашқан екі күшігін өлтіріп, ең кішісін ауылға алып келеді.
Құрмаш қасқырдың бөлтірігін асырап алады. Қасқырдың бөлтірігін ауыл төбеттері күнде талайды. Бір жыл өтеді, көксерек өседі. Барлық ауылдың төбеттерін талауға шамасы жетеді. Сол кезде күшік кезінде тиісіп тамағын тартып алатын иттерді талайды. Көксерек тамаққа тоймайды. Талай қазандағы тамақты жеп кететін. Ары қарай көксерек көкжал болады. Ол далаға кетеді. Ауылды қайтып оралмайтын қатты боранда ол 7 аш қасқырды кезіктіреді. Көксерек солармен бірге ауылдың бір үйір жылқысын жеп кетеді. Қарындары ашқанда жылқыға қойға шабуылдайды. Ауыл адамдары қатты ашуланады. Бір күні Құрмаш атасы ауырып қалғанда боранда қой бағуға шығады. Сол кезде көксерек пен жанындағы қасқырлар сол қойларға шабуыл жасайды. Атпен жүрген Құрмаш оларға қарсы шығамын деп Құрмаш аттан құлайды. Құрмашқа көксерек шабады. Ол көксеректі бір құлағының астындағы енінен таниды. Көксерек деп шақырады. Кішкентай кезінен асыраған көксерек өзіне қарсы шапты. Бұл повестің тоғетері. Қасқырды қанша асырасаң да далаға қарап ұл етеге. Қазақтың бір ауыз сөзімен аяқтауға болады. Когда я вхожу в лес, я слышу Егорову жизнь в хлопотливом лепете осинников, в сосновых вздохах, в тяжелом взмахе еловых лап, и я ищу Егора. Я нахожу его в июньском краснолесье, неутомимого и неунывающего. Я встречаю его в осеннем окрете, серьезного и взъерошенного. Я жду его в морозной тишине, задумчивого и светлого. Я вижу его в весеннем цветении, терпеливого и нетерпеливого одновременно. И всегда поражаюсь, каким же он был разным для людей и разным для себя. И разным была его жизнь для себя и жизнь для людей. А может быть, все жизни разные для себя и разные для людей. Только всегда ли есть сумма в этих разностях? Представляясь или являясь разными, всегда ли мы едины в своем существе? Егор был единым, потому что всегда оставался самим собой. Он не умел и не пытался казаться иным, не лучше и не хуже, и поступал не по соображению ума, не с прицелом, не для одобрения свыше, а так, как велела совесть.